Көп сөзділік ақылсыздықтың нышаны. Ақылсыз шынға сенбей, жоққа сенбек. Ақылы жоқ адамға өтірік сөзің шын болар. Ақылсыз кісі қосуыз қоқыс. Ақмақ ақыр заман болса да мәз болып жүреді. Ақылсыз адам әуесіз ағаш секілді. Ақылсыз бастығылығы танытады. Ақылсыз ердің тілі өз басының дұшпаны. Ақылсыз достан ақылды дұшпан артықты. Ақмақты мақтасаң қуанады. Ақмақ күн шам жағады. Ақмақ мың батпан тасты көтереді. Ақмақ адам өз тілін тия алмайды. Бақталастық ақылдан тандырады. Көзі жоқтың өзінде көр қылады. Ақылсыз кейбіреудің мінезі сол, бір сөзді екі қылып жамар болса. Ойланпаздық қасиеті өсіп жетпеген адамның тамаша сұлу көркем заттарды қабылдауы нашар болады. Ақылсыздықтың екі белгісінен білуге болады. Ол өзіне пайдасы жоқ сөз айтады, не біреудің ісіне жөнсіз араласады. Жұрттың бәрі ұмыт шақпын деп зар елегенде жақсы, ал ақылының аздығына арыз айтқандарды кездестірген жоқпыз. Дүмшелер өздеріне ақылы жетпеген нәрсенің бәрін жамандайды. Келемежге әуестік кейде ақылдың жұтаңдығы білдіреді. Өзіне шексіз риза болу ақымақтық. Керенау ақылда әзілге орын жоқ. Жабырқау ақылдан артық жалықтыратын ештеңе жоқ. Бізге жүректі қиялдармен ғана баса толтыратын даурықпалар, мылжыңдар керек емес. Ездігін арғы тегінің еңбегімен бүркегісі келетін кісі топас. Нәпсі құмарлық пен соқыр сенімнің түбірі дәрменсіздікте. Кімнің ақылы жасына сай келмесе, сол өмір бойы сор кешпек. Топастық пен даңғойлық ажырамас достар.